Нұротан партиясы дамудың жеті бағытын қолдап отыр. Экономикалық тұрақты аймақ, ыңғайлы аймақ, әлеуметтік қызметке бағдарланған аймақ, жастарға арналған аймақ, мәдениеті мен тарихы бар аймақ, ашық және есеп беретін жергілікті органдар, қауіпсіз аймақ. Тұрғындарды мазалайтын дәл осы мәселелер Нұротан партиясының сайлау алды бағдарламасы аясында Жетісай ауданын дамытудың жеті басым бағыттарының негізі етіп айқындалған. Оның басты мақсаты – халықтың өмір сүру сапасы мен әл-ауқатын жақсарту. Біз бұл бағдарламаны қалай істедік? Осы халықтың бәрімен жаңағы аралап, ауыл әкімдері бар, соның жаңағы нелері бар, бастауыш партия мұры солармен сөйлесіп, ең қандай қиын проблемалар бар, шешінбейтін проблемалар. Сол проблемалар бірінші кезекте қаяқтан істеу керек? Бірінші кезекте халықтың ең тығыз тұратын жерлерінен бастадық. Мынау қазіргі бағдарламаның ішінде 5 жылдықтың ішінде бізде ең жаңағы халықтың жаңағы мұң мұқтажы ауыз су проблемасы қамтылған 100%-ке 5 жылдың ішінде. Газ қамтылған, жол қамтылған, осы жаңағы асанда. Кейін барып қай жерде жаңағы өсім көп болатын болса, сол жерге мектептерді, садиктерді соларды қамтығанбыз. Кейін кезектерде жаңағы мынау ойын площадкалар, футбол, мини жаңағы площадкалар. Кейін барып библиотека, жаңа мәдениет үйі, осылардың бәрін қамтығанбыз. Енді қазіргі біздің жаңағы 49 адам үміткер, тағы ауыл-ауылдағы, шет ауылдағы барлық жерді бір жерін қалдырмастан, ауылдың еш жерін қалдырмастан, ол шетті жаңа шалғайда жатқан ауылдардың өзін қайтаға біз мынау қаланың төңірегінен көріп соларды көбірек қамтыдық. Себебі ояқта проблема, өздерінің жеткілікті проблема болады, солардың бәрін қамтып. Нұр Отан партиясы Жетісай ауданындағы ауыл тұрғындарының өмір сүру сапасын жан жақты арттыруды қолдайды. Осы бағытта ауыл ел бесігі және құтты мекен партиялық жобаларын іске асыру жалғастырылады. Нәтижесінде аудан тұрғындары таза ауыз суға, табиғи газға, сапалы жолдарға, әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылым нысандарына қол жеткізбек. Жұмыстардың жаңа бюджеттердің жаңа қадағалауында сол жаңағы сол жерде фракцияның бастығы болдым. Осы бюджеттік комиссияның жаңағы төрағасы болдым жаңағы. Солықта сол жаңағы сумалардың ең бірінші халыққа керекті жаңағы сумалардың жаңағы өтуіне атсалсын. Ердің ерлігі емес, елдің елдігі сыналар сәт.